Атырауда су тасқыннан келер қауіп әлде сейілген жоқ. Жайық өзенінің деңгейі 471 сантиметрге жетті. Аймақта тасқынға қарсы тиісті шаралардың барлығы атқарылып жатыр. Кеше Шымкент пен Тараздан қосымша 200-ден аса арнайы техника жеткізілген. Аймақтағы ахуал жөнінде әріптесім Жұлдыз Қайрат баяндайды. Жамбыл облысына жеткізілген 50-ден астам техника бірден жайық жағасын бекіту жұмыстарына кірісіп кетті. Қазір өзеннің қауіпті деген 5 аумағы бар. Бұл жерлерде тәулік бойы жұмыс жүріп жатыр. Арнай техникалар Шымкент қаласынан да жеткізілді. 200-ден астам трактор, экскаватор мен жүк көліктері Атырау қаласымен қоса Дамбы, Қызылбалық, Еркінқала, Исатай, Махамбет және Индербор кентінде бөгет салуға жұмылдырылған. Шымкент қаласына, Атырау облысына жаңағы су тасу алдын алу мақсатында 200 техника келді. Шымкент қаласының өзінен 140 самасы бал, жаңағыдай 40 погрузчик жүк тегіш тракторларымыз келді. Атыраумен біргеміз, тек жақсылық болсын, еліміз, жұртымыз аман болсын. Мынау келе жатқан су тасқыны өз ағысымен ағып өтіп кетсін деп тілейміз сол. Жайықтың деңгейі күн сайын көтеріліп келеді. Яғни қауіп бар. Әсіресе Махамбет ауданында су деңгейі шекті мөлшерге жеткен. Сондықтан жедел штаб күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Әзірге енді критикалық деңгейге жете қойған жоқ. Бірақ күнбе-күн біз суды бақылап, тиісті шараларын алып отырмыз. Күндізгі түнгі кезекшіліктер ұйымдастырылған. 40-тың үстінде бізде посты бар. Осы Махамбет ауылының өзінде ең үлкен аудан орталығы. Сол күндіз түні барлық ауылдарда жалпы күндіз түні кезекшіліктер ұйымдастырылуда. Қауіпті аумақтарды қадағалау жұмыстары облыстың басқа да аудандарында жүргізілуде. Ал жағалауды нығайту жұмыстары 95% орындалды. Айта кетейік, Махамбет ауданының 6000-нан астам оқушысы сабақты қазір қашықтан оқып жатыр. Аслан Иса, Жұлдыз Қайрат, Нұрбек Шайден, Жібек Жолы, Атырау облысынан.